Ал Петропавл қалалық мәслихатта қоғамдық кеңестің кезекті отырысы өтті. Жиында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі атты жолдауы талқыға түсті. Бұл ретте қоғамдық кеңестің мүшелері тапсырмаларды жүзеге асыру аясында облысты дамытудың міндеттері мен басты бағыттарына тоқталды. Сюжетке назар аударайық. Қасым Жомарт Тоқаев биылғы жолдауда қоғамдық кеңестердің рөлін арттыру қажет деді. Нақтырақ айтсақ, оларды сатып алуды ұйымдастыратын комиссиялардың жұмысына тарту керек деп тапсырды. Қоғамдық кеңесте сөз сөйлеген Петропавл қалалық мәслихаттың хатшысы Арман Бердағұлов президенттің жолдауда жүктеген тапсырмаларын жүзеге асыру шеңберінде мәслихаттарды одан әрі дамытудың басты бағыттарына тоқталып өтті. Мәслихаттар өкілді орган ретінде өңір қаражатының тиімді жұмсалуын бақылауға жауапты. Бірақ көп жағдайда олардың да пікірі ескерусіз қалады. Осы орайда мәслихаттарға өңірді дамыту және ондаған жылдар бойы шешімін таппай келе жатқан жергілікті мәселелерді шешу үшін қол жинау және петиция жасау құзыретін беру туралы хабар бізді де депутат ретінде қуантып отыр. Қасым Жомарт Тоқаев биылғы жолдауда әлеуметтік экономикалық тұрақтылық пен халықтың табысын сақтап қалуды айтты. Сондай-ақ қоғамдық кеңестердің рөлін арттыру қажет. Нақтырақ айтсақ, оларды сатып алуды ұйымдастыратын комиссиялардың жұмысына тарту керек. Мұнымен қоса маңызды құжатта квазимемлекеттік секторда қоғамдық кеңес құру мүмкіндігін қарастыру қажет делінген. Қоғамдық кеңестердің құрамына түрлі әлеуметтік топ өкілдерін кеңінен тарту шарт. Мүмкіндігі шектеулі жандар осындай ұйымдардың жұмысына араласып, әрқашан мемлекеттің ерекше назарында болуы тиіс. Необходимо серьезно разнообразить конкурентное поле. Президент нарықтық бәсекелестік мәселесінде ерекше атап өтті. Себебі көптеген салаларда тең мүмкіндіктеріміз монополия басым тұр. Оның ішінде көмір, электроэнергиясы, мұнай өнімдері және тағы басқа салалар бар. Кәсіпкерлер нарыққа көп жағдайда кіре алмайды. Кірген күннің өзінде монополистердің айтқанына көнуге мәжбүр. Біз бұл мәселені қоғамдық кеңесте сан мәрте көтерген едік. Бұл ретте барлық қоғамдық кеңестер өз әлеуетін көрсетуі керек. Мемлекет басшысы жеріміздің шетелдіктерге сатылмайтынын да атап өтті. Маңызды құжатта Қасым Жомарт Кемелұлы мемлекеттік басқару, экономикалық және аумақтық даму, әлеуметтік әл-ауқат, ауыл шаруашылығы және шағын бизнесті одан әрі жаңғырту керектігіне де назар аударды. Глава государства сказал, что это... Президент жолдауда үкіметке әлеуметтік кодекс әзірлеуге тапсырма беріп, келер жылы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының 700 мың салымшысына жинақтарын баспана сатып алуға жұмсауға болатынын жеткізген еді. Бұл жақсы емес пе? Соңғы 2-3 жылда облыс орталығында 150 мың шаршы метр тұрғын үй салынды. Жыл сайын 2,5 мыңнан астам отбасы баспаналы болуда. Бүгінгі күні нұрлы жер және тағы басқа да бағдарламалар арқылы көптеген үйлер тұрғызылуда. Жиын соңында қатысушылар мемлекет жолдауында қойылған міндеттерді жүзеге асыру бойынша алдағы жоспарларды айқындады. Нұрбол Балғабеков, Райынбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.